Колумбияда метеу дауылы ойран салып жатыр. Күшті жел өзімен бірге нөсер алып келіп, оның соңы су тасқынын аласқан. Салдарынан бір тұрғын ажал құшты. Елде қауіптіліктің ең жоғары 5-ші деңгейі жарияланды. Желдің жылдамдығы сағатына 260 шақырымға дейін жетеді. Қазір метеу Ямайкаға қарай жылжып барады. Осы ретте бүкіл ел бойынша уақытша баспаналар құрылған. Ал тұрғындар жаппай су мен азық-түлік сатып алып жатыр.